Астанадан Кипрға көштіңіздер? Иә. Yeah. Кипрдан Стамбулға көштіңіздер? Көштік. Қазір уақыттағы айлық пайдаңызды айта аласыз ба? Таза пайдаңызды. 10 миллион, 15 миллионның арасы. Ал бизнес және инфобизнес деген сұраққа жауап беретін болам, жалпы бизнестен инфобизнестің айырмашылығы қандай және де екі жақтың табысы қалай екенін толыққанды түсіндіретін болам. Қайырлы достар, есім Ұлан Құрманғалиев, бұл сағат таңдау канал. Құрметті достар, бүгін сіздерге бизнес және инфобизнес деген сұраққа жауап беретін болам, жалпы бизнестен инфобизнестің айырмашылығы қандай және де екі жақтың табысы қалай екенін толыққанды түсіндіретін боламыз. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Кербез ханым, өздеріңіз білесіздер, танисыздар, біздің YouTube каналдан көргенсіздер, білеміз екі рет. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Астанадан Кипрға көштіңіздер? Иә. Yeah. Кипрдан Стамбулға көштіңіздер? Көштік. Инфобизнеспен көштіңіз бе, әлде кәсіптің арқасында көштіңіз бе? Енді мен ең бірінші кәсібім ол тәтті букет болды. Сол салада эксперт болдым, сол салада бір жарым жылдай жұмыс жасадым. Сонымен ол саланы мен инфобизнесқа көшірдім. Инфобизнестан кейін мен доходым жаңағыдай тәтті букеттен 10 есеге көтерілді инфобизнесте. Солай біз Кипрға көштік, Кипрдан Стамбулға көштік. Қазір енді осылай 3 мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Қазір уақыттағы айлық пайдаңызды айта аласыз ба? Таза пайдаңызды. Таза пайда енді инфобизнестегі 10 миллион, 15 миллионның арасы. Ал букетте қанша болады? Букетте мен өзім жасадым ол кезде. Иә. Бір адам букетпен айналысса 1,5 миллионға дейін. Яғни 1,5 миллионнан 15 миллионға атты десеңіз. Иә, 1,5 миллионнан 15 миллион. Инфобизнес нарығы жайлы соңғы күндері сұхбаттар өте көп болып жүр. Оның ішінде Қуаныш Шонбайды көрдік, Арман Юсуповты көрдік жақында біз. Енді өте сұмдық сумалар айтылады. Миллиардтар табылып жатыр, жүзін білмеймін мен. Үлкен сумалар бар да ол нарықта. Инфобизнес нарығында енді қазіргі заманда кәсібиікке бөлініп кетті. Біреу бизнесмен болды, екіншісі инфобизнесмен болып кетті. Иә. Осы жерде айырмашылығын айтып бере аласыз ба? Кәсіпкер мен инфобизнесменнің айырмашылығын. Өзіңіз енді кәсіпте жүріп 1 миллион таптыңыз. Иә. Yeah. Кәсіптен шығып 15 миллионға шықтыңыз енді. Біз енді қазір ол тек қана мен инфобизнеспен, сол кәсіппен айналысып жатырмын. Ең алғашқы кәсіппен сіз күнделікті физически азаннан кешке дейін, мысалға 10 букет жасасам, мен айына бір таза пайда 1,5 миллион доходқа шығамын. Ал инфобизнесте сіз бір курсыңызды, өніміңізді дайындап аласыз, жақсылап өте сапалы етіп, сіз оны күнделікті сатып отыра бересіз. Дайын сабақ. Иә, yeah, сіз оны 100 адамға сатасыз ба, сіз оны 1000 адамға сатасыз ба, бәрібір. Шектеу жоқ. Шектеу жоқ. Одан кейін, конечно, сіз мықты өзіңіздің өніміңіз мықты болатын болса, нәтиже алып келетін болса, онда сіз миллиондарға барасыз. Сатылым өзі болады десеңіз. Сатылым өзі болады. Енді инфобизнес нарығында енді екінің бірі курс жасап сатамайды. Онда өзінің жолдары бар ғой, мысалы енді. Жарнама беру тетіктері, аудитория, воронка дейді, оның ішінде прогрев дейді, эфир жүргізу, былайша айтқан кезде презентация жасау, скидка беру. Бұның бәрі былай қарағанда үлкен бір не ғой енді. Процесс қой. Нейромаркетинг қой, уже миға әсер ететін маркетинг түрі. Так, қазір енді біз Алматыдамыз, Стамбулда емес. Сізбен екінші сұхбатымыз Стамбулда жасаған болатынбыз. Енді бұл жолы Кербез ханымызға Алматыға келдік. Инфобизнесте жүргеніңізге қанша уақыт болды өзіңіз? Инфобизнесте мен 2 жыл болды. Қанша экспертпен жұмыс істедіңіз? Бір мен көбінесе өз өзімді продвигать етемін. Экспертпен бір 5-6 крупный эксперттермен жұмыс жасадым. Аудиториясы 100 мыңнан жоғары эксперттермен жұмыс жасадым. 1,5 миллионға дейінгі эксперттер Қазақстанға танымал тұлғалардың продюсері болдым. Яғни инфопродюсерлер экспертпен қаншаға қанша бөліседі пайдан? Курстан түскен пайдан? Иә, оның өзінің критериялары бар. Біз оны курста толық айтамыз. Бұл жерде орташа ол 50-50. Егер аудиториясы жақсы болып жатса, эксперттің өзінің алғашқы уақытта жаңағыдай өзінің бір кішігірім табысы болып жататын болса, онда 30-40%-ға дейін жаңағы продюсердің табысы төмендей береді. Енді ол жерде мынандай нәрсе болады. Продюсер мен эксперт жұмыс жасайтын кезде экспертке деген критериялар қойылады. Ол жерде эксперттің аудиториясы болу керек. Танымал болу керек. Кішігірім. Танымал болғанда өз саласын мықты білетін эксперт болу керек, аудиториясы болу керек. Аудиториясы үлкен емес, кішігірім, біздің стандартымызға сай аудитория болу керек. Одан кейін уже әрі қарай өзіне сенімді эксперт болу керек. Сонымен договорға өз тәжірибесіне сенімді. Өзінің тәжірибесіне, өзінің саласына сенімді эксперт болу керек. Содан кейін олар уже бірге договор жасап, как положено, әрі қарай жұмысын жалғастырады. Яғни кәсіпті курсқа айналдыру деп атаймыз ғой, бұл жерде мысалы біреу диетолог, біреу косметолог, біреу білмеймін фитнес-тренер. Яғни осының бәрін қазір курсқа айналдыруға болады. Yeah. Қазір даже жүгірудің курсы бар. Дұрыс жүгіру, дұрыс демалу. Қазір дұрыс киінудің де курсы бар. Яғни курстардың түрі көп, яғни эксперттер көп, соның соответственно аудитория бар әркімде. Так, кәсіпті курсқа айналдыру, өзіңіз ең алғаш кәсібіңізді курсқа айналдырдыңыз букетте, дұрыс па? Иә, дұрыс. Сол жерде ең алғаш инфобизнестің дәмін көрдіңіз ғой, түсінім бойынша. Айырмашылығын айтып берейін, иә. Ең бірінші жаңағы мен айтып отырмын ғой, күнде физически сіз бір 5-6 сағат жұмыс жасайсыз, кейде заказ купоны 8 сағат жұмыс жасайсыз да, айлық табысыңыз
1,5 миллион, 2 миллион болуы мүмкін, немесе 1 миллион. Ал инфобизнеста сіз уже масштабқа көшесіз. Бірден жұмысыңыз жеңілдейді, тура сол уақыт жұмыс жасайсыз. Одан кем энергия жұмсап жұмыс жасағанның өзінен сіз көп ақша табасыз. Курстың бағасы қанша теңгеден болды сізде? Бізде курстың бағасы 350 мыңнан болды. Ең төменгі баға? Ең төменгі баға, себебі бұл кәсіп қой. Бір букеттің бағасы қанша? Бір букеттің бағасы 15 мыңнан жоғары. Ол жерде қалатын пайда? Бір букеттен 10 мың теңге пайда. Енді ойлаңыз, күнде сіз 5 букет сатсаңыз, мен 50 мың теңге таза пайда тауып отырмын. 5 адамға 300 мыңнан сатсаңыз, 1,5 миллион табасыз. Иә, иә. Енді кәсіп, инфобизнес деген екеуінің айырмашылығын түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Енді осы жерден толығырақ кірейік қайтадан. Инфопродюсер деген кім, эксперт деген кім? Инфопродюсер деген бір адамды, яғни мен экспертпін, фудфористпін, я букет жасаймын. И мен өзім білмеймін да, жаңағыдай курс жасауды білмеймін, сатуды білмеймін, бірақ курс түсіруді білмейсіз. Иә, бірақ өз салам мықты білем, бірақ елдер сияқты көп табыс тапқым келеді да. Ол кезде мен уже инфопродюсер іздеймін. Тура елдер маған көп жазады, ол маған продюсер болыңызшы, маған үйретіңізші деп. Адамдар бір адаммен жұмыс жасағысы келеді. Былай жасаңыз, былай жасаңыз, чётко соның схемасын айтып отыратын. Курсты бір күн, бірінші күн былай жасаймыз, сценарий бар, прогрессті былай жасаймыз деген сияқты. Ол курсты жүйелі жасалу керек, ол нәтижеге алып бару керек адамды, иә? Оның өзінің бір схемалары болады. Соның барлығын білетін адамды инфопродюсер деп айтамыз. Яғни кәсіпкерлерді продвигат ететін адамды, бизнесін жүргізетін адамды біз инфопродюсер. Яғни маркетологтар. Ал эксперт деген ол өнім адам деген сөз екен, яғни дұрыс па? Yeah. Өнім адам бөлі, инфопродюсер бөлі. Яғни өнім адам өзі сатамайды, ол өнімге жауап береді, инфопродюсер оның сатылымына жауап береді. Yeah. Табыс 50-50, 70-30 әртүрлі неде бөлінеді. Так, осы жерден түсіністік пайда болды. Енді тағы бір сұрақ. Егер өзі өнімге айналғысы келсе, мысалы, көп адам осы сұрақты қояды. Мен неге біреуді сатамын? Неге біреумен табысты бөлсем? Лучше өзім бір өнім адам болайын. Бірақ ода қабілет жоқ пока ешқандай. Сол кезде мысалы, тендерді оқса болады оған, мысалы, болмаса білмеймін. Маркетолог тоқса болады, таргетингті үйренсе болады, болмаса сіздің букетіңізді өзі бастаса болады. Сол жағы жер қалай айтасыз? Бізде көбінесе келеді, бұл топовый сұрақтардың бірі ғой. Мен бір саланың маманы емеспін, бірақ өзімді біреуді жүргізгім келмейді, продвигат еткім келмейді, өзім дамытқым келеді, не істесем болады дейді. Ол кезде бізде былай ұсыныс болады. Бірінші тәтті букет бизнесін үйренеді, сол салада эксперт болады. Әр қарай бірнеше уақыттан кейін ол кісі дайын болған кезде біз уже инфопродюсерлікке көшеміз, ол кісімен жұмыс жасай бастаймыз. Ол кісі сонда бір салада эксперт, букеттер жасап, басқа адамдарға үйрете алады. Немесе бизнесін офлайн масштаб үйретеді. Мен осы нәрсені қосқым келді. Тек қана курс сатуды ғана үйретеміз емес, бұл жерде инфопродюсер ол офлайн бизнесін масштаб үйрету, яғни сатылымын көбейту, командамен жұмыс жасау, соның барлығы осы инфопродюсерлікке кіреді біздің саламызда. Сізде командада қанша адам жұмыс жасайды? Бізде 8 адам жұмыс жасайды. Так, инфобизнес нарығы жайлы айтып кетіңізші, қазіргі уақыттағы Қазақстандағы. Қазақстанда инфобизнес қазақ тілді бізде қаттамаған, өкінішке орай. Орыс тілді жақсы дамыған, бізде Москвада білесіздер, мен өзімнің оқып жатқан миллиардер менің менторымның өзінде ол жақта мықтамаған қазақтарда енді-енді дамып жатыр. Инфобизнесте қазір қандай сала тренд, қандай салада ақша көп, соған қарай жүгіру керек қой. Көп адам оның жолын білмейді да, сонымен қоя салады. Қазір бізде нарықта Каспи мен Wildberries қой, осы екеуі нарықта жақсы кетіп жатыр. Wildberries-те ол да инфобизнес қой. Yeah. Инфобизнес. Ол сол инфобизнес ішінде бір. Яғни кәсіпті инфобизнесқа айналдырып жіберген ғой ол жерде. Иә, кәсіпті инфобизнесқа. Тура бізде букетті инфобизнесқа айналдырдық қой. Одан кейін психология бар да, көбінесе көп сатылады. Енді мынандай нәрсе бар, психология мен кәсіпті үйрету екі бағыт. Ол біреу лекарство. Лекарство деген ол жаңағы кәсіпті үйрету, ол адамға необходимо. Ол жерде чектар үлкен болады. Адам оны оқиды. Ал психология деген ол витамин сияқты. Оны адамдар оқиды, оқса да ештеме етпейді, оқымаса да ештеме етпейді деген сияқты. Ол жерде чектар арзан жүреді. Егер сіз кәсіпті үйрететін болсаңыз, сіздің чектарыңыз үлкен болады. Так, конкурент көп пе инфобизнес нарығында? Конкурент көп емес. Себебі әр бағытта ғой, әр жаңағы Wildberries, біреу тәтті букет, біреуі өз саласында косметолог, біреу торт пісіреді. Әркім өз саласында жүріп жатқаннан кейін бұл жерде конкурент. Торт бойынша да біз түсірген болатынбыз. Тортпен торт сатып жақсы пайда тапқан. Так, курстар қанша теңгеден басталып отыр нарықта? Ең қымбат курстар қанша, ең арзандар қанша? 2 мың теңгеден басталады ма? Енді ол именно мен салама қатысы жоқ, ол психология ғой. Бізде оның барлығы ішкі системада үйретіледі. Не үшін адамдар осы уақытқа дейін миллионер емес? Онымен біз мышлениемізбен толық қорқыныштармен жұмыс жасап, әрі қарай алып кетеміз.
курстар бізде именно инфобизнеста курстар бағалары арзан емес, қымбат үлкен шектермен басталады. Так, өзіңіз қайда оқыдыңыз? Қандай инфобизнеске жалпы кімнен үйрендіңіз? Менторыңыз дейді ғой кім? Иә, Аяш Шабуденов, миллиардер. Оның өздеріңіз білсе, парақшасына кіріп көрсеңіздер де болады. Бір курсы қазір 12 миллион. МСА дегені? МСА, иә. Қанша адам чатта, қанша адам отыр? Өзіңіз көрдіңіз ғой. Мен соңғы рет қарағанда енді бір 2700 ба сондай болды. 3000-ға жетіп қалды. Қазір 3000-ға жетіп қалды. Яғни 3000 адам. Да, миллиардерлер отыр. Қанша теңгеден сатып алған курсты? 9 миллион мен 12 миллион арасында сатып. 3000-ға жуық адам 9 мен 12 миллионның арасында курс сатып алған Аяз Шабудиновты. Ол кісі қазір бізде қателеспесек Барселонада курс сатып жүрді. Иә. Ол кісі де өз кәсіпкер, бизнесмен, қосымша инфобизнесмен де екіншісі. Негіз онлайн оқытасыз ба, офлайн оқытасыз ба? Онлайн. Қанша уақыт оқытасыз? Бізде екі бағытта оқытамыз. Біріншісі ол инфопродюсерлікке, яғни сіздің кәсібіңіз жоқ, бір салада эксперт емессіз. Яғни сіз өзіңіз инфопродюсер мамандығын меңгеріп, басқа эксперттерді продвигат етесіз. Немесе тәтті букет бизнесін өзіңізге, өзіңіздің бір салаңыз, кәсібіңіз ретінде үйреніп, одан кейін барып, сіз ол бизнесті масштаб беріп тетілесіз. Ол жерде курс сату мақсат емес, ол жерде сіз команда жинап, бүкіл қалада өзіңіздің брендіңізді анда букеттермен жаулап алсаңыз болады, бүкіл Қазақстанда сайт ашсаңыз болады. Тура осы салада бізге кіреді. Одан кейінгі үшінші бағыт ол бізде кәсіпкерлерге арналған. Яғни эксперт, ол кәсіпкер, ол мысалы, стоматолог эксперт болып саналады ма? Саналады, әрине. Бала массаж жасайтын кісілерде де, мысалы, курс көп болып жүреді. Яғни, құрметті көрермендер, мысалы, сіз кәсіпкер, сізде бала массаж орталығыңыз бар, болса стоматологсыз, косметологсыз, болмаса білмеймін, кілем сатасыз, жаңағыдай бір клубника в шоколаде дейді жаңағы тағам айтқанда, ол да бар. Білмеймін, есік орнатасыз мысалы. Білесіз, 17-18 мың орнатады. Есік орнатудың да курсын ашуға болады да, яғни. Установка дверей, мысалы, оны да оқытуға да болады. Мұғалімдер, я бізде көбінесе. Қазақ тілін үйрету, математиканы үйрету, ОБТ-ға дайындық. Яғни, ағылшын тілін үйрету көбінесе. Курс, өзімде бір өнім бар, соны нарыққа шығару жағын көрсетесіздер. Яғни, өнім адам дайындайсыздар. Яғни, түсінік пайда болды деп ойлаймын да, инфобизнес деген қалай пайда болды. Яғни, сіздің тәжірибеңіз бар, бір салада бірнеше жыл жұмыс істедіңіз, соны ыстығын да суығын да білесіз, көресіз, көргенсіз, айта аласыз, түсіндіре аласыз, яғни сіздің экспертіңіз жоғары. Болмаса сіз дизайнерсіз. Сол саламен ақша тауып жүрсіз. Енді сол дизайнерлікті нарыққа шығарып сатуға да болады. Енді ондай кісілерді танимын, жақсы сатқан, жақсы неткен. Яғни өзіңіздің табысыңызды еселеудің жолы ғой, яғни біліміңізбен бөлісу. Білімді оны тегін алған жоқсыз әрине сізде. Енді уақыты келді, оны кәсіпке ақшаға айландыратын. Дұрыс түсіндірдік па? Дұрыс айттыңыз, бұл жерде мынандай нәрсені қосып кеткім келеді. Мысалға, бір адам да торт пісіреді дейік, булочка пісіреді дейік, немесе мұғалім дейік, ол бір айлық табысы 200 мың теңгеге дейін болу керек, 150 мың, 200 мың. Ал ол курс жасап, инфо бизнесқа көшетін болса, оның доходы өседі. Ол 2 миллионға өсуі мүмкін, ол 3 миллионға өсуі мүмкін, ол саласына байланысты, одан кейін чегіне байланысты. Бағасына. Чектің бағасына байланысты. Неге, егер сіздер күнделікті сол стабильный доходпен жүргіңіз келмейтін болса, онда сізге инфобизнесқа көшіп доходыңызды өсірулеріңізге болады. И бұл жерде де адамның өзінде де өсу пайда болады ол үшін. Қанша уақыт тоқтасыз сонымен? Бізде бір ай ол премиум пакетте, екіншісі VIP, ол жерде 45 күн. Зуммен ба әлде дайын сабақтармен? Премиумда бізде дайын сабақтар болады, кәдімгі жүйелі түрде пошаговый барлығы дайын, прям астына қосымша материалдармен барлығы берілген. Ол жерде менен обратный связь болмайды. Ол жерде наставник қыздар отырады, тоже кураторлар. Иә, кураторлар отырады. Сол кісілердің жетектеуімен жүріп отырады. Дайын сабақтар ашылып отырады. Чат, общий чат болады, сұрақтарын бәрін қойып отырады. VIP пакетте не бар? VIP пакетте менімен бірге жұмыс болады. Ол жерде сонда кездесулер болады. Индивидуально әр адаммен мен әр адамға распаковка жасаймын. Мысалға, сіздің қай бағытта сіз дамуыңыз керек, қай бағытта сіздің өзіңіздің ерекше қабілеттеріңіз бар, соны біз уже распаковка өз. Сол жерде біз анықтап, сол бағытта өсеміз. Бағалар бойынша айта кетіңізші. Бағалар бізде премиум 180 мың теңге. Бұл өте үлкен жеңілдікпен. Екіншісі ол 700 мың теңге. VIP пакет. VIP пакет ол 700 мың теңге. Аха. 700 мың теңгенің пакетіне ол жерде сіздер кәсіпті нөлден бастауды үйренсеңіздер де,
өзіңіздің кәсібіңізді жүргізетін болсаңыздар да онлайн, офлайн, ол кезде менің өзімнің жетектеуімен болады. Инфобизнесте, яғни? Инфобизнесте, иә. Индивидуально сіздің кәсібіңіз қандай, сізге не керек, сізге қандай сату техникалары керек, соның барлығын подбирать етіп, сол бойынша жұмыс жасаймыз. Сіз жұмыс жасайсыз, оның нәтижесін көреміз, дұрыс па, дұрыс емес па, оған да анализ жасап, дұрыс жолын қайтадан дұрыстап жасап отырамыз. Неге қымбат? Қымбат емес, бұл нарықтағы орта баға. Біздің алдыңғы видеоны білесіздер, ол жерде 990 мың теңге болды. Нарықтағы баға ол сондай. 1 миллион, 1.5 миллион кете береді. Енді жаңағы сіз айттыңыз ғой, біреулер сабақтар болады дедіңіз, мықты спикерлердің ба? Кімдердің атын атай аласыз? Қараңыздар, нарықта қазір өздерінің білімдеріне 18 миллион теңге салатын менторлар өте аз. Мен өзімнің біліміме 18 миллион теңге құйдым. Соның қанша жылда? 3 жылда. 3 жылда 18 миллион теңге құйдым. Мен курс сатып алған сайын доходым өсіп отырды. Одан кейін жаңа айттым, миллиардерде оқыдым деп, ол жерде ең мықты СНГ-дағы сату мамандары, продюсерлер, инфопродюсерлер, кәсіпкерлер, бүкіл миллиардерлер отырған жер. Ол жердегі техникалардың барлығын біз оқимыз. Бүкіл техникалардың бәрі, біз мықты-мықты деген техникалар бар. Губка сияқты. Мен өзім алып, соның барлығын өзім жасап, сол техникаларды курсыма салғам. Не үшін менің курсым бұндай сумма? Сіз енді ойлаңыз, 18 миллионның ішіндегі именно осы салада өтетін мықты-мықты техникаларды мен 700 мың теңгеге беріп отырмын. Бағасы содан шыққан десеңіз? Бағасы осыдан шыққан. Бұл өте арзан баға. Құрметті достар, енді толыққанды баға, толыққанды ақпараттармен танысамыз сіздер. Төменге Telegram канал қалдырамыз, соған тіркелуді ұмытпаңыздар. Өзіңіз енді өнім адам болсаңыз, әрине сізге инфопродюсер керек. Ал енді сізде өнімде жоқ, кәсіпте жоқ, білмеймін, белгілі бір сала іздеп жүрсеңіз, онда сіз инфопродюсер саласын таңдау керек. Яғни сіз эксперт таңдап аласыз. Бір адам қанша экспертпен жұмыс істей алады? Бір адам 3 экспертпен жұмыс істей алады. Адамға байланысты, бір адам 5 экспертпен жұмыс істей алады. Азаннан кешке дейін боспын, мен осы саламен жұмыс жасаймын дейтін кісілер 5 экспертпен. Яғни эксперттің жұмысы критерийлері сіздерде эксперт таңдау мынандай. Инстаграм болу керек. Иә. Білмеймін, 10-20 мың болса өзінің соответственно өзінің сай аудиториясы болу керек. Иә. Сторисін жақсы адамдар қарау керек, 200-300 адам. И соны сторисін дұрыс жүргізу, инстаграм дұрыс прогресс жасау, одан сату, пайданы бөлісу. Курсты жүйелі түрде жасау ең бастысы. Портал жасау, сабағын жазу, yeah, студияда. Сабақты жазу. Именно ол сабақты қалай жазу керек. Именно ол клиентке нәтиже алып келетіндей сабақ болу керек. Яғни сіздер өздеріңіз өнім адамы болсаңыздар, сіздерге как раз келеді. Яғни өзіңіз курсқа, инфобизнеске кіргіңіз келсе, қазір Қазақстанда қатты дамып кетті, курс сатылатындар көп, курстар көп, инфобизнес дамып кетті. Білмеймін, универмен сай оқытып жатыр десем де болды бірге. Яғни универ сияқты оқытып жатыр ғой, поток-потокпен, класс-класспен, айға-айға бөліп. Енді бұрынғының инфобизнесі бұл бізде күрес, дзюдо, білмеймін, математика қосымша сабақтар болса, қазіргі инфобизнесі ол маркетологтар, инфопродюсерлер, дизайнерлер. Білмеймін, қазір курстың түрі көп. Енді оның ішінде сапасы бар, сапасызы бар. Сондықтан енді егер осы курс саласына кіргіңіз келсе, Кербез ханым сіздерге кеңес береміз. Осы салада маман, эксперттермен жұмыс істеген, өз кәсібін курсқа айландырып, енді шетелге көшіп кеткен, шетелде тұрып жатыр, енді Стамбулға барып біз сұхбат жасағанбыз, ол видео төменнен көрсеңіздер болады. Қонаққа барғанбыз, біз қонаққа шақырған. Ал енді Кербез ханым алғашқы кәсібімен танысамын десеңіз, тоже төменге қалдырып кетеміз, букет саласымен. Ол кезде Астана қаласында түсірген болатынбыз. Енді басқа қосып айтарымыз жоқ, жалпы инфобизнес нарығына кірем десеңіздер, қош келдіңіздер. Номерді осы жерге қалдырамыз, төменде Telegram каналы бар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Видео ұнаса лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңыз, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау, саламатты болыңыздар.